Қарлыгеш арна эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Ақбөпе Таңырберген. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Петропавлда төтенше жағдай жарияланды. Тасқын Былғары зауыты кентіндегі 100-ден артық үйді басып қалды. Бұл маңда құтқарушылар күшейтілген режимде жұмыс атқаруда. Петропавлда кісі аяғы көп қос көшеге лазерлік жарығы бар жол белгісі орнатылды. Жаңашылдықтың жүргізушілерге тигізер пайдасы қандай? Денсаулық мол байлық. Өңірде жұқпалы ауруларға қарсы иммундау апталығы басталды. Петропавл қаласында төтенше жағдай жарияланды. Бұған бірден бір себеп Есіл өзенінің ернеуінен асып шаһарға жетуі. Қызыл су кеше түнде халық шырт ұйқыда жатқанда Былғары зауытындағы 100-ден астам үйді басты. Қазір бұл жерде құтқарушылар адамдарды эвакуациялап, үй жануарларында қауіпсіз жерге шығарып жатыр. Былғары зауытына жедел түрде аймақ басшысы Құмар Ақсақалов барып жағдайды бақылады. Толығырақ келесі бейне материалда. Бұндай тасқынды тіпті егде жастағыларда қиындықпен ескелады. Жергілікті тұрғындардың айтуы бойынша бұндай көлемдегі қызыл су бұнда соңғырып 1984 жылы келіпті. Дәл қазір Былғары зауытындағы 100-ден аса үйді су басқан. Жергілікті тұрғындар өздерінің мүлкін қайықпен жағаға шығару үстінде. Былғары зауытындағы Рыжов көшесінің жартысын су басқан. Үйлері тасқын астында қалған тұрғындарды құтқарушылар эвакуациялауда. Үй жануарларда қауіпсіз жерге көшірілуде. Жергілікті халық қызыл су мұндай мөлшерде келеді деп күтпепті. Бұл маңда менің қызым мен күйеу балам тұрады. Екі немерем бар. Кешкі сағат 8 кезінде алқаптардан аққан су көріне бастады. Сол сәтте жиһаздардың барлығын жоғарыға көтеруге кірістік. Ал 22:00-де су үйге дейін жетті. Сөйтіп түнгі бірде олар қауіпсіз жерге көшті. Табиғаттың мұндай тосын мінез танытуына бірден бір себеп биыл қыста қар мөлшерден тым көп жауды. Оның үстіне Ақмола облысынан тасқын су келіп жатыр. Ал жауын шашын жығылғанға жұдырық болды. Наталья Чорба Рыжов көшесі 18 мекенжай бойынша орналасқан үйде тұрады. Оның баспанасы қызыл су астында қалыпты. Нәзік жанды құтқарушылар мен тәртіп сақшылары тұрғындарды алдын ала ескертіп, эвакуациялауға дайын болу керектігін жеткізді дейді. Новости смотрим, слушаем. Барлығымыз жаңалықтарды көреміз, тыңдаймыз. Биылғы жылы қызыл су алдыңғы жылдарға қарағанда көп болады делінді. Біз жиһаздарды барынша жоғары көтеріп, құжаттар мен киімдерді таныстарымызға апардық. Мұнда алдын ала құтқарушылар мен тәртіп сақшылары жүріп, тұрғындардың бар мүлкін есепке алды. Көшуге дайын болу керектігін де айтты. Табиғаттың мұндай тосын мінезіне ешкімді кінәлай алмайсың. Былғары зауытындағы жағдай сағат сайын өзгеруде. Қызыл судың деңгейі көтеріліп жатыр. Бұл жерге жедел түрде аймақ басшысы Құмар Ақсақалов жетіп жағдайды байқады. Дамбаларды көріп, оларды тығыздау жұмыстарымен танысты. Былтыр салынған бөгеттің ұзындығы 700 метрден асады. Мұнда барлығы 2 бөгет бар. Мынау былтырғы дамбамыз. Былтырғы жасалған дамба ең төмен точкасы. Көрдіңіз ғой, неше мынау биыл өте көп су болғандықтан принципінде неше енді мынау орнатылған дамбадан үстінен де ағуға мүмкін. Сондықтан мынау бірнеше күн мынау дамба жаңадан дамба жасалынып жатыр. Сол нәтижесінде де көріп отырсыздар, бірақ тағы да бір төмен жерін тауып алып, сол төмен жерден тағы да су өтіп жатыр. Бүгінгі күні сол 105 үйге су кіріп қалды. Оны жаңа ғана өздеріңіз көріп отырсыздар, бүткіл үйлерден халық көшіріліп жатыр. Сондай ақ өңір жетекшісі жергілікті тұрғындармен де тілдесті. Халықтың көбі үйлерін тастап кеткілері келмейді. Барлығы да жағдай ушығып кетпесе деп өздері топшылауда. А может быть, не надо будет переселяться? Может быть, не надо? Может, обойдется? Үш күннің ішінде судың деңгейі 1 метр 70 сантиметрге дейін көтеріліпті. Биыл Сергеев гидроторабыда 64% артық толған. Болжам бойынша қызыл судың деңгейі тағы 50 сантиметрге дейін көтеріледі. Сергеев су қоймасында проекті бойынша 693 миллион кубометр су қарастырылған. Бүгінгі күні сол су қоймасында 1 миллиард 133 миллион куб су жинақталған. Сол бүткіл суы сол Есіл өзені арқылы өтіп жатыр ғой. Бүгінгі күні 105 үйге су кіріп, жаңа ғана барлығын қарап шықтық. Пигіміз әлі өткен жоқ. Бірінші мақсатымыз ол барлық адамдарды үйлерден шығару. Арнайы комиссия жұмыс істейді. Сол дүниелері бір ущерб болатын болса, міндетті түрде бюджеттен төленеді болады.
Бүгіннен бастап Петропавл қаласында төтенше жағдай жарияланды. Шалақын мен Есіл аудандарында ахуал тұрақталған. Шаһарға жеткен Қызыл Судан Зәрешті кентімен қатынайтын жол шайылып жатыр. Саяжайларда тасқын астында қалды. Өңір құтқарушыларына көмекке оңтүстік Қазақстаннан да техникалар мен арнайы жасақ жіберілген. Риат Шони, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна. Біздің арнаның тілшілері көктемгі су тасқынын ұдайы назарда ұстауды. Құтқарушылардың соңғы берген ақпараты бойынша, қазір Былғары зауыт ауданында 380 адам 73 бас мал қауіпсіз жерге шығарылды. Бүгінде мұнда Қызыл Су 115 үйді басқан. Ал Заречный кентіне келер болсақ, мұнда тасқынасына 28 баспана қалды. Қауіпсіз аймаққа 35 адам мен 63 бас үй жануары көшірілді. Солтүстік Қазақстан облысының агроқұрылымдары көктемгі егін себу науқанына дайындалып жатыр. Алдымен агроөнеркәсіп саласындағы мәселелер панельдік сессияда талқыланған болатын. Кейін облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың төрағалығымен жиын өтіп, онда ауыл шаруашылығы саласында келелі сұрақтар талқыланды. Биылғы ауа райында диқандар қандай агротехниканы қолданғаны дұрыс, ауа райы қандай болмақ, бұл бағытта ғалымдар мен синоптиктер өз болжамдарын айтты. Тақырыпты әріптесі Мағжан Ахмадина тарқатсын. Жиын басталмас бұрын Николай Погодин атындағы орыс драма театрының алдында техника көрмесі ұйымдастырылды. Мұнда өнімділігі жоғары кешендер мен тракторлар қойылған. Ал мына жерде өңір шаруаларына Тұман 2 бір күштері таныстырылуда. Біздер Пегас агро зауыты шығаратын Туман 2 бүркіштерін осы көрмеге алып келдік. Зауыт Самара қаласында орналасқан. Бұл көлік үш бірдей қызмет атқарады. Оны минералды тыңайшықтарды себуде және алқаптарды әтраптандыру шараларында да қолдануға болады. Салмағы небары 3,5 мың тонна ғана. Жергілікті шаруалар болса, қойылған техникаларды қарап, мамандардың кеңесін алып жүр. Леонов шаруа қожалығының басшысы Яков Леонов осындай көрмелердің бірінде ресейлік Ростсельмаш зауытының техникасымен танысқан. Содан бері аталған кәсіпорынның оннан аса техникасын алыпты. Ростсельмаш зауытымен 2011 жылдан бері жұмыс істеймін. Өте жақсы машиналар құрастырады. Бағасы да қалта көтерерлік. Оның үстіне қызмет көрсетуі жақсы. Егер сынса, жақын жерге барып, жөндеп алып келуге болады. Бүгінгі көрмеде тағы бір қатар техникаға көзіміз түсті. Көрмені облыс әкімі Құмар Ақсақаловты аралап, зауыт өкілдерімен тілдесті. Ең бастысы, техниканың бағасы сапасына сай болуы керектігін айтты. Жалпы солтүстік Қазақстан облысы республиканың басты астықты аймақтарының бірі. Теріскейде өсірілетін ырыс дәні елғанбасының үштен бірін толықтырады. Биылғы жылда сапалы өнім алу үшін жұмысқа ерте бастан қамданған абзал. Бұл мәселелер өңір шаруаларының бас қосылған жиында талқыланды. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан халқына жолдауында астық өнімдері бойынша еліміз Евразияда азық түлік державасы болу керек деген бір міндеттер қойды. Әлемдегі ірі аграрлық экспорттық өндіруші болу үшін ауыл шаруашылығын жоғары деңгейге көтеруіміз керек. Қауырт маусымның басталуына аз ғана уақыт қалды. Биыл теріскейде ауыл шаруашылығы дақылдары 4 миллион 377 мың гектар алқапқа себілмек. Оның 3 миллион 117 мың гектардан астамына дәнді дақылдар егіледі. Ал 712 мың гектары майлы дақылдарға бөлінген. Белгіленген межені бағындыруға толық мүмкіндік бар. Қажетті 490 мың тонна тұқым қоры дайын. Тағы биыл 21 мың тонна элитаны себу көзделген. Осы ретте шаруашылықтарға қазір егіп жүрген 4-5 сұрыпты тұқымды жоғары репродукцияға ауыстыру тапсырылды. Сонда сапалы өнім алу мүмкіндігі жоғарыламақ. Машина трактор паркі де сақадай сай. Қауырт маусымда өңір алқаптарында 13538 трактор, 15931 тұқым сепкіш пен 1170 заманауи сепкіш кешендері жұмыс істейтін болады. Техниканың даярлығы 95% құрап отыр. Сондықтан алдағы уақытта аудан әкімдері мен ауыл шаруашылығы құрылымдары машина трактор паркін жаңарту жұмыстарын жалғастыруы тиіс. Егіс науқанын жүргізуге үкіметтен литрі 126 теңге болатын 65000 тонна дизельдік отын бөлінсе, бүгіндері соның 28000 тоннаға жуығы, яғни 42% ғана әзір. Сол себепті операторлармен келісім жатқа отыру жұмыстарын жалғастыра түсу қажет. Биыл ауыл шаруашылығы саласын қолдауға мемлекеттен 43,9 миллиард теңге субсидия бөлінбек. Бұл сома өткен жылымен салыстырғанда 39% артық. Науқанды ойдағыдай атқаруға бар жағдай жасалған. Бірақ кей агроқұрылымдардың өздерінің дайындықтары ақсап тұр. Айталық, теріскейдегі 3577 шаруашылықтың 9% ғана минералды тыңайтқыштарды алуға келісімшартқа отырған. Бұл ретте жұмыс Тимирязева, Тайынша, Уәлиханов аудандарында салбыр жүргізілуде. Шаруаға қарқын қосу қажет. Бұл шаралар фитосанитарлық жағдайды жақсартуға септеседі. Тағы 3,5 миллион гектар жерде арам шөптерге, ал 850 мың гектар жерде ауруларға қарсы химиялық дәрілеу жүргізу көзделген.
Кездесуге қатысқан ғалымдар да егістік дақылдарының дертіне назар аудару керектігін ескертіп отыр. Өйткені солардың салдарынан біздер өнімді жоғалтудамыз. Последние 5 лет. Соңғы 5 жыл ішінде осы аурулардың арқасында біз өнімнің 30% жоғалтып алдық. Ол күрестің дұрыс жүргізілмей жатқандығының бір дәлелі. Бізде сол жерге егу жұмыстарын жалғастырамыз. Сондықтан ең алдымен оны өңдеп алуға жет. Тағы сапалы тұқымды сіңіріп, оларды байыту да жақсы өнім алуға септеседі. Соңғы жылдары қыста қардың көп жауы ылғалдың жақсы сақталуына ықпал етуде. Бұл диқандар үшін қолайлы дейді ғалымдар. Синоптик мамандардың айтуынша, биылғы мамыр айында ауа райы құбылмалылық танытпақ, ал жаз ыстық әрі құрғақ болады деп күтілуде. Сондықтан әр күнді тиімді пайдаланған жөн. Жиынды қорытындылаған облыс әкімі Құмар Ақсақалов көктемгі дала жұмыстарын дер кезінде бастап уақытылы аяқтауға жет. Сонда ғана күзде мол өнім алуға болады деді. Және жергілікті агроқұрылым басшыларына бірқатар тапсырмалар жүктеді. Соның алғашқысы еңбеккерлердің жалақысын арттыру. Где производительность? Өнімділікті арттыру маңызды. Мемлекет субсидия ретінде қыруар қаржы бөледі. Соны ақтау қажет. Егінің шығымдылығын көтеру керек. Сіздерде жұмыс істейтін еңбеккерлердің жалақысы тымаз. Оны да арттыру қажет. Сондықтан әр аудан әкіміне шаруашылықтармен жұмыс жасап, осы мәселелерді реттеуді тапсырамын. Өтпеген жағдайда біздерде жұмыс істейтін адам қалмайды. Тағы өңір басшысы импорттық тәуелділіктен арылуға кезек келді деді. Өйткені барлық тауарларды өзімізде өндіріп, тіпті экспорттауға өңірдің әлеуеті жетерлік. Мағжан Ахмайзин, Рустам Тілеужанов, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Денсаулық сақтау басқармасы мемлекеттік қызметтің кейбір түрлерін электрондық нұсқаға ауыстыруы керек. Әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырысында ведомство өкілдеріне осындай ұсыныс жасалды. Жемқорлық тәуекелдерін жою үшін бүгінде жергілікті атқарушы органдарда көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің біразы электронды форматқа ауыстырылуда. Бұл бағытта денсаулық сақтау басқармасында әзірге мардымды жұмыс атқарылмаған. Былтыр ведомство 1 миллионнан астам азаматқа қызмет көрсетіпті. Соның 0,15% ғана ғаламтор арқылы жүзеге асырылған. На сегодняшний день в сфере здравоохранения басқарма тұрғындарға 17 түрлі мемлекеттік қызмет көрсетеді. Былтыр 1 миллионнан астам азаматқа қызмет көрсеттік. 347-сі электрондық нұсқада атқарылды. Осы бағытта қателікке жиі бой алдыратын мыңнан астам медициналық қызметкер біліктілікті арттыру курсынан өтті. Басқармада сенім телефоны бар мемлекеттік сатып алу үрдісі электрондық нұсқада жүргізіледі. Басқарма алдағы уақытта электрондық форматта көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің үлесін 20%-ға арттыру керек. Әдеп жөніндегі кеңестің мүшелері ведомство өкіліне осындай ұсыныс жасады. Қай қызмет түрлерін электрондық үлгіге ауыстыруға болатынын қарастырып, екі айдан кейін бізге баяндама жасаңыз. Бұдан бөлек қызметкерлердің теріс қылығына қатысты айтарым бар. Былтыр басқарманың екі маманы назарға ілікті. Олар мас күйінде ұсталған. Онымен қоймай алкогольдік ішімдік ішіп жатқан сәтін суретке түсіріп, әлеуметтік желіге жүктепті. Кейін солтүстік қазақстан облысы бойынша экология департаментінің басшысы есеп берді. Бүгінде ведомство екі түрлі мемлекеттік қызметті электрондық форматта көрсетеді. Сондықтан оларда жемқорлық тәуекелдері жойылған. Кеңес мүшелері аталмыш департаменттің жұмысына жақсы бағасын берді. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Облыстық ішкі істер департаменті жанындағы консультативті кеңес органының отырысы өтті. Жиында есірткіге құмарлық туралы сөз қозғалды. Бүгінде солтүстік қазақстандық жасөспірімдер арасында психобелсенді заттарға өзденушілердің қатары артып келеді. Жыл сайын түзілген жоспарға сәйкес, білім басқармасы мен ішкі істер органдарының қызметкерлері өңіріміздің білім беру ошақтарында есірткіге қарсы алдын алу шараларын өткізеді. Түрлі акция, семинар ұйымдастырады. Айына бірнеше рет рейд өткізіп, түнгі клубтар мен нашақорлар қордасын аралайды. Есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасындағылар ғаламторда ұдайы мониторинг жасап, психоактивті заттарды жарнамалаушылар мен оны таратушылардың жолын кесіп отырамыз дейді. Бірақ атқарылған жұмыстар өз нәтижесін берер емес. Аймағымызда есірткі қабылдаушы жасөспірімдердің саны артып келеді. Былтыр 400-ге жеткен. Жиын барысында консультативті кеңес органының төрағасы Жасұлан Ахметов жауапты тұлғаларға бірқатар ұсынысын айтты. Жыл сайын елімізде есірткіден 5000-ға жуық бала көз жұмады, ең жасы 15-те, яғни мектеп оқушылары. Олар 7-10 жыл ғана өмір сүреді. Есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасына айтарым, психобелсенді заттарды сататын орындарды анықтаңыздар. Ал учаскелік полиция инспекторлары мен психологтар тәуекел тобына жататын балалардың ата-аналарымен жүйелі жұмыс атқару тиіс.
Білім басқармасындағылар ата-аналар балалардың тәрбиесіне көңіл аудармайды, мектептегі жиналыстарға қатыспайды дейді. Осы тұста өңіріміздің бас полицейі білім бөлімдерінен қаражат бөліп, тілазар тәрбиесі нашар балаларды Экспо халықаралық көрмесіне апаруды ұсынды. Берік Біләліфтің айтуынша, өмірдің жақсы жағын көрген баланың болашақта дүниеге деген көзқарасы өзгеруі мүмкін. Сондай-ақ жиын барысында азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғау жөнінде сөз қозғалды. Берік Қасен, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Облыс орталығында лазерлік жарығы бар жол белгісі орнатылды. Ол шаһардағы адам қозғалысы ең көп Абай және Мир көшесі қиылысына қойылған. Жаңашыл таңбаның ерекшелігі неде? Жүргізушілерге тигізер пайдасы қандай? Бұл сұрақтардың жауабы келесі бейне материалда. Түнгі уақытта жол белгілерін байқамай автокөлікпен ережені бұссаңыз 11 000 теңгеден астам айыппұл қарастырылған. Жыл басынан өңірімізде мұндай олқылыққа жол берген 1000 факті тіркеліпті. Десе де жүргізушілердің дені жол таңбаларының анық көрінбеуін алға тартып, кінәлерін мойындамай отыр. Бірақ бұл оларды заң алдындағы жауапкершіліктен босатпайды дейді мамандар. Жыл басынан осы тоқтасыздықты өтіп өткен үшін 1000-нан артық бұзушылық анықталды. Және де мына осы әкімшілік кодексінің 601-ші бабы бойынша осы тоқтасыздықты өтіп өткен үшін 5 айлық есеп көрсеткіш салынады. Бүгінде облыс орталығының 7 қиылысында жол қозғалысын бақылайтын арнайы жүйе орнатылған. Ал жол таңбасындағы лазерлік жарық әзірге бірақ жерде бар. Ол Абай және Мир көшелерінің қиылысында тұр. Енді жүргізушілердің бұл белгіні байқамай қалулары мүмкін емес. Я считаю, что это очень удобно, особенно в ночное время, при сумерках, то есть не надо далеко заезжать, то есть она вот перед глазами. Алдағы уақытта мұндай жол белгілері қаламыздың барлық көшелерінде орнатылатын болады. Ал әзірге полицейлер жүргізушілерді қырағылық танытып, қиылыстарда тұрған тоқтасызығына мән беріп жүруге шақырады. Айгер Мержанова, Ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Ауырып емізденгенше ауырмайтын жол ізде. Петропавлда жұқпалы дерттерге қарсы иммундау апталығы бастау алды. Биылда 149 000 солтүстік қазақстандыққа тиісті екпе қойылады. Шешек, қызылша, сіреспе сынды жұқпалы аурулар біздің елімізде кездеспейді десек те болады. Ақ халаттылардың айтуынша мұндай індеттердің таралып кетпеуіне заманауи вакциналар сеп. Биыл 10-шы жыл бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының бастамасымен бір шама елде иммундау апталығы өткізіледі. Бұл шара 24-ші сәуірде Петропавлда да бастауын алды. Дәл осы жұқпалы аурулардан әлемде жыл сайын 9 000 адам көз жұмады. Таралуы тез дерттің алдын алмаса адамзатқа қауіп төнеді. Сондықтан жыл сайын солтүстік Қазақстанның өзінде 149 000 адамға екпе жасатылады. Бұл үшін ел қазынасынан биылғы 627 миллион теңге қарастырылған. 11 инфекция бойынша екпе жыл бойына жасалынады. Туберкулез, вирустық Б-гепатиті, полиомиелит, көкжөтел, сіреспе, дифтерия мен қызылша, қызамық. Бұл аталған аурулардан бөлек сібір жарасына қарсы қауіп тобы егіледі. Бұл үшін қаржы жергілікті қазынадан қарастырылған. Аталған дерттің қайсысы болмасын қауіпті. Адам жұқтырып алса емделуі қиын. Сондықтан алдын алған абзал. Бұл ретте вакцинаның үлесі зор. Петропавлда қызылша 4 жыл бұрын тіркелген, бұдан кейін өңірде жұқпалы аурулар анықталмапты. Қазір жыл сайын әсіресе мектеп жасындағы балалар уақытылы егіледі. Бүгін мұнда иммундау апталығы басталды дегенде естіп, емханаға жеткен ата-аналардың қарасы көп. Гүлжахан Жексенова да немересі Самираға тиісті екпесін қойдыруға келіпті. Вакцинация балаларға пайдалы. Немеремлерімнің барлығын әкеліп, вакцинация ектіріп тұрамын. Денсаулыққа пайдалы, баланың өміріне де пайдалы. Вакцинациядан қорықпаңдар, ешқашан вакцинацияның зияны жоқ. 24-ші сәуірде басталған иммундау апталығы ағымдағы айдың 30-ына дейін жалғасады. Ақ халаттылар тұрғындарды уақытына тиісті вакциналарын қойдыруға шақырады. Ақбөпе Тәңірберген, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Дәрігер, агроном, мұғалім. Бүгін солтүстік қазақстандық түлектерге еліміздің үш жоғарғы оқу орнының мамандары келіп, өз білім ордаларын таныстырды. Бұл университеттер абитуриенттерге қандай мүмкіндіктерін ұсынуда? Оны келесі бейне материалдан білесіздер.
Быйыл солтүстік Қазақстанда 3630 оқушы мектеп бітіргелі отыр. Олардың қайда барамын, кім боламын деп ойлары сансаққа кеткен анық. Бүгін мына залға жиылған түлектерге еліміздің 3-1-де жоғарғы оқу орының өкілдері келіп, әркім өзі жұмыс жасайтын білім ордасы жайлы баяндауда. Астана медициналық университетіне жыл сайын 500 грант бөлінеді екен. Бұл бұйырмаса жылына 610 мың теңге төлеп оқу керек. Аталмыш білім ордасына біздің өңірден жыл сайын 100-150 студент түседі екен. Бар күш-жігерін салып медициналық университет кетсем деп отырғандардың бірі 6-шы мектептің оқушысы Инеш Кушегалина. Қазіргі таңда ұбытыға күрделі дайындық үстіндемін. Химия пәнін таңдадым, және де Алматы медициналық университетіне барым келеді химия пәнін таңдап. Егер де мен Алматы қаласына түсе алмасам, Астана немесе Қарағанды қаласына деп ойлаймыз. Мен қазіргі университеттердің мәліметтерін тыңдап, өзіме бірнеше университеттерді түйіп қойдым. Ал Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің профессоры Сағымбек Әлтайұлы 36 мамандық бойынша ауыл шаруашылығы қызметкерлерін дайындайтын білім ордасына дәл солтүстік Қазақстаннан түсетін абитуриенттер саны аз деп кейді. Түлек химия, биология және физика пәндерінен жүйрік болуы керек. Білім алушылардың барлығы жатақханамен қамтылады дейді мейман. Солтүстік Қазақстанда ең бірінші ауыл шаруашылығының мамандары ол астық өнімдерін өңдеу, ет, сүт өнеркәсіптері және де май өнімдерін өндіру технологиясы дамыған, құс шаруашылығы бар, солардың мамандарының барлығы біздің университетте дайындалады. Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университеті болса, студенттерді 39 мамандық бойынша оқытады. Бұл білім ордасынан келгендер биыл түскендерді жаңа жатақханаға орналастырамыз деп отыр. Жыл сайын солтүстік Қазақстаннан түсетін 400 студенттің көбі Айыртау, Ғабит Мүсірепов аудандарының түлектері екен. Ақбөпе Тәңірбергенов, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Қаламыздағы саябақтарда орналасқан аттракциондар 1 мамырдан бастап іске қосылады. Қазір әткеншектер бақылаудан өтуде. Мамандар олардың олқылықтарын анықтап, жөндеу жұмыстарын жасауда. Әткеншектердің жаңа маусымға әзірлігі әріптесім Байболат Құлтанов байқап қайтты. Қазір мамандар мына тасбақалар атты аттракционды бақылаудан өткізуде. Олар әткеншекке алдымен 2 тонна жүк тиеп, кейін іске қосқан. Енді жоғары жылдамдықпен айналатын карусель тоқтаусыз 2 сағат бойы жұмыс істейді. Осы уақыт аралығында қызметкерлер әткеншектің ақауларын таппақ. Испытание аттракционов. Аттракциондарды маусымның ашылуы алдында міндетті түрде тексерістен өткізу керекпіз. Олар қыс бойы қатып тұрды. Енді қайта жұмыс істеуде. Мұндай жағдайда темірлер морсынып жатады. Сондықтан қазірден әткеншектердегі олқылықтарды анықтап, жөндеу жасау керек. Бүгін қала тұрғындары мен қонақтарын аса таныс, жан-жақты шолуға арналған дөңгелекте сыналуда. Биіктігі 28 метр болатын каруселге жуырда техникалық жөндеу жұмыстары жасалыпты. Енді одан кешке қарай түрлі түсті жарық шамдары сәуле шашатын болады. Мир аттракционов серіктестігі жерлестерімізге әзірлеген тосын сыйы болған емес. Кәсіпорын басшылығы жуырда құны 18 миллион теңге болатын 4 әткеншек сатып алыпты. Олардың қатарында пираттық кеме де бар. Тағы мына роботтарда теріскеліктердің көңілінен шығар анық. Биылғы жаңа маусымда қалалық саябақта мынандай қос робот пайда болмақ. Олар Қытай елінде жасалған. Бұл аттракциондарды басқару оп-оңай. Мен өзім 1 минуттың ішінде роботты жүргізуді үйреніп алдым. Балғындар үшін бұның бәрі қызықты боларына сенімдімін. Жалпы биыл саябақтағы аттракциондардың билет бағасы қымбаттамаған. Тағы жеңілдетілген билеттердің саны артпақ. Биыл кейбір аттракциондардың билет бағасын шамалап қана көтердік. Басым көпшілігінің құны бұрынғы қалпында қалды. Жаңа маусымда бағасы 30-40%-ға дейін төмендетілген аукциондық билеттер сатылады. Яғни келуші бір билет сатып алып, бірнеше каруселді пайдалана алады. Сонымен қатар, серіктестік осы жылы мәдениет және демалыс саябағын көркейтуге көп көңіл бөліп отыр. Жақында 500 мың теңгеге түрлі гүлдер егіледі. Әзірге мұнда 60 түп алма ағашы отырғызылуда. Тағы Шырша, Емен көшеттері де осы маңда көбеймек. Мир аттракционов серіктестігінің балаларға арналған базарлығы мына жерде тұрғызылады. Әзірге бос жатқан аумақта қаламыздың кішкентай тұрғындары үшін алаң салынбақ. Құны 5 миллион теңге болатын құрылыс 1 маусымға дейін дайын болады деп жоспарланған. Бұл жерде балғындар әр мерекені қызықты өткізе алады. Айта кетейік, қазіргі таңда қаламыздағы мәдениет және демалыс саябағында 35, ал жеңіс саябағында 16 аттракцион бар. Олардың барлығы 1 мамырдан бастап іске қосылмақ. Байболат Құлтанов, Қазыбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Әзірге айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтарымыз таусылмасын. Амандықпен жүздесейік.
Сәрсенбі сәуірдің 26-сына арналған ауа райы мәліметі. Түнде ауа температурасы +10, +12, күндіз +14, +16 градус болады. Күн құбылмалы, жауын жауы ықтимал. Солтүстіктен соққан желдің екпіні секундына 3 метрге дейін жетеді.